Қадырменді көрерменіміз тікелей эфирдеміз. Бүгінгі қонақтарымыз студия төріне жайғасты. Иә, ендеше таныс болыңыздар. Бағдарлама басында айтқандай, күні кеше ғана өткен әлем чемпионатынан ел қоржынына күміс жүлдені салып келіп отырған боксер Сабырхан Махмуд және оның бапкері Оралбеков Ілияс. Қош келдіңіздер. Қалдарыңыз қалай? Қалай жеттіңіздер? Жақсы, рахмет. Көңіл күйлеріңіз қалай? Бәрі ойдағыдай. Мынау бұл жалғыз Махмуд ағаның емес, бүкіл Қазақстанның жеңісі деп білеміз. Әрине, бұған қол жеткізу оңай емес. Сондықтан бүкіл елдің атынан үлкен алғысымызды білдіреміз, иә? Сұхбатымызды ендеше осы спортқа келу жолыңызбен бастасақ. Қалай келдіңіз? Қанша жыл болды? Спортқа 2012 жылы, 14-ші сынында жаңдай өзімізге сол 2012 жылы жаңа Майтас ауылын жігітім өзім, сол Майтас ауылға үлкен мектеп салынды. Сол жерде жаңа өзім кішкене кезімнен дәлек көріп отқан осы ағай Оралбек Ілияс ағай. Сол жерде бокстан жаттықтырушы болып келді. Енді сол кезде бір қызық болған. Әкем өзі күрестен беретін, жаңағыдай өзіміз үйде күрес үйретіп жүрген. Әкем айтады, жаңағыдай боксқа бар, жоқ, күреске бар деді мектепке. Сосын ол күреске барамын деп жүгіріп барыпсам, бокс екен ол жерде. Сойғыз тартып сол жерде. Өз мектепте жаңағыдай бокстан басқа ешқандай спорт болған жоқ. Сосын папаға айттым, осылай осылай бұл жерде күресеміз екен ғой деген. Сосын әкем айтты, болды, сол спорт саласында жүре бер, жаңағыдай қатыса бер деп. Әкеңіз бақыт бағдар көрсетті, иә? Сосын ол жерде жаңағыдай ағайымыз стойкілерді үйретіп, жаңағыдай бір жылдан кейін жаңағыдай жарысқа бардық. Екі жарыста жеңімпаз болсаң жаңағыдай ары қарай қызығушылығым артып, міне осындай дәрежеге жетіп отырмын, аллаға шүкір. Ол Айдар ағамыз жаңағы Махмуттың папасы ғой енді. Жаңағы спортқа өте жақын кісі да. Өзі күресші, жаңағы күресте мықты күрескен, жаңағыдай өзінің жаңағы способность дейді ғой, жаңағы мықты способность, мықты болған жас кезінде жаңағы алға да артқа да сальто дейді ғой, сол сальто тастай беретін болған. Біз мектепке бокс ашқан жылы Махмутты жіберген ғой, жаңағы күресті ойлаған. Біз бокс ашқанбыз. Сонда келіп жаңағы күреске келуді ойлаған ғой Махмут. Біз бұл келген кезде біз болған стойки қойып неғып отқан кезде мен күреске келдім ғой, бұл неге стойки үйретіп жатыр деген секілді солай ойлаған жаңағы Махмуттың айтып жатқаны сол ғой. Солай боксқа қызығушылық басталған дейсіз ғой. Әрине қарап тұрсақ солай өзі боксқа қатысып кеткен. Қарап тұрсақ бұл спортқа деген бейімділік қанмен келген секілді, иә? Сізден бөлек жаңағы бауырларыңызда да бар ма осындай спортқа қызығушылық? Иә, бірінші ағам қатысты. Ол кезде басқа ағай басқа жақта беретін ол кезде. Сол өзі барып, сол автобуспен барып жаңағыдай қатысып жүрді. Сосын одан кейін ағай ауылға ашқан соң сол жаққа ауылға келіп жүрдік. Ағам оқуға түскен соң кейін бокске ерте қойды. Үйдің үлкені болғандықтан. Одан кейін мен қатыстым, осы дәрежеге жеткен соң артынан інілерім келіп жатыр. Өзім інім Төрехан деген. Осы жақындағанда чемпион Азия болды, екі дүркін Қазақстан чемпион болды. Енді жайлап мен артынан келіп жатыр. Енді ағайлардың үмітін ақтаймыз деген, қазақ елінің үмітін ақтаймыз деген мақсатпен алла қаласа олимпиада шыңын бағындыру ғой. Бұл жерде жаңағы бір қызығы болып тұрған Махмуттың отбасында жаңағы әпшесі бар, ең үлкен Нұргүл деген. Оған бірінші мен мектепте физрук болып істегенмін, жаңа оған сабақ беретін, ол жаңағы мектепте физрук болып беретін сабақты. Ең алғашқы жаңағы Махмуттардың есінде маған қатысқан деп айтайыншы, жалпы сабақ бергенім жаңағы мектептің физрук болған. Содан кейін барып ағасы келді, Мырзахан деген ағасы, жаңа боксқа қатысып жүрді, ол көп қатыспады, екі жылдай боксқа жүрді. Бірақ ол жігіт бокс қуғанда ол өте мықты боксшы болар еді. Ол жұмыс бағымен кетіп қалды, сосын Махмут келді. Махмутты көріп отырсыздар өздеріңіз, қандай дәрежеге жетіп отыр, бәрі алланың қалауымен ғой. Махмуттан кейін інісі бар, Сабырхан Төрехан деген. Ол да жақында осы бір ай бұрын Азия чемпионы атанып келді, және де екі дүркін Қазақстан чемпионы болды. Тамаша. Оның да жетістіктері өте зор, және де әлі боксқа келмеген тағы ең кішкентай інісі бар, оны күтіп отырмыз. Ана қазақта айтады ғой, жаңа алтынды шыққан жерін қаза бер деп, сол секілді солай жасап жатырмыз. Тамаша, енді әлем чемпионатына келсек, жарыс қалай өтті? Әлем чемпионатында біз осы Чимкент қаласында Алматы базасында дайындалдық бір 18 күндей. Барымыз салып жаңағыдай қиын тренировкалардан өтіп сол жаққа кеттік. Ол жақта да 18 күнде жүрдік. Әлем чемпионатында 5 бой өткіздім. Жаңағыдай бірінші күні кореялық боксшымен әлем чемпионы қола жүлдегері бірінші кездесуде.
Оны жеңіп 5-0 есебімен. Одан кейін Шотландия боксшы 10-мен шықты. 5-0 есебімен ұттым. Одан келе Бразилия боксшы болды. Ең қиын сол сапингтердің бірі болды, Бразилия сапинг. Оның алдында бойланды, қатып солай істеп жүрді. Сосын ағай екеміз қалай боксшы керек екенін ағайымыз үйретті. Қалай көріп зерттеп оны. Тактикасын. Қарсыласты зерттейсің. Соның арқасында деп ойлаймын, рингте кішкене оңайырақ болып кетті. Жаңа тактикамыз деген соң Бразилия боксшысын, одан кейін финал жаңа полуфиналдық кездесуде Индия боксшысы менің үлкендеу бойымда. Осы боксшы қиын болады дегенде қиын болды, бірақ айласын таптық, кілтін таптық. Екеуміз жаңағыдай тактикасымен тауып, оны финал Индияны жеңдік. Енді финал кездесу жаңа Жапон болды, өкінішке қарай жеңіліс таптым. Енді жаңағыдай қиын сайпингтер болды, оның жаңағы екеуі болды. Финал кездесу Жапон сайпингі оларға қарағанда мықты емес тұғын. Жаңағыдай бойы кішкентай болды, сәл ыңғайсыздау болды. Кішкене өзім қателіктермен асығыстанып, кішкене өзім қателігімнен жеңіліс таптым. Негізі сенімділік болып еді өзіңізге, иә? Енді бұл енді бастамасы ғой, алла қаласа келесі жолы Азия чемпионаты бар, әлем чемпионаты бар, Ташкентте өтеді. Небәрі қазір 20 жасыңызда бұндай жетістікке жетуге болады. Жапонмен әлі талай кездесеміз, есемізді қайтарамыз, алла қаласа. Иә, ол енді әлі қазақтың кім екенін танытамыз дейсіз ғой. Жапон боксшысынан біз шынын айтқанда бір ондай жеңілісті күтпедік біз. Бұл Махмұт жаңағы Индия боксшысын ұтқаннан кейін біз өзіміз қатты Махмұтқа 100% сеніп қалдық. Жаңағыдай бұл болды әлем чемпионы деп. Уже біз жаңағы жарыс басталғалы Индия боксшысын бақыладық. Индия боксшысы жаңағы өте мықты, жаңағы өзінің жақсы жағынан көрсетіп жатты. И Махмұттан да бір бас жоғары, бойы да ұзын, денесі мынандай жалпақ, мен бойымнан ұзын, денесі мынандай болып тұр. Үлкен екен, и жаңағы техникасы да барлық жағынан, и шаршамайды екен. Соны қарап отырып жаңағы соған Махмұт ұтқаннан кейін сол Индия боксшына жаңа тактика құрдық. Давай сен жаңағыдай барлық жағынан мықтысың Махмұт. Былай айтқанда арсеналың сенің көп, одан давай өзіңді көрсететін уақыт келді деп Индия боксшын ұтқан кезде қатты қуандым. Жаңағы финалға шығып отырып осындай мықты боксшын ұтқаннан кейін біз болды әлем чемпионаты боламыз. Әлем чемпионы боламыз, алла жазса. Жапон боксшын көріп жатырмыз, ол жаңағы грязный боксшы. Жаңа ыңғайсыз былай ойнап келе жатып мен Махмұтқа айттым. Болды, бұны жаңағыдай төбелесудің қажеті жоқ, мен ударға барма, бұны жаңағы қашып жүріп ақ әшейін жеңілсін, ұтып шығасың, қиналмайсың бұдан деп жаңағыдай дайындағанбыз. И бойдың алдында да Махмұтқа айтып жатырмын, жаңағы Махмұт шықтың төбелеспе онымен, шықтың кетіп отыр, ұрасың кетесің, ұрасың кетесің, болды, шығып шығарып, ударын шығарып шығарып отыр. Өйткені ол жаңағыдай бойларының бәрін көріп отырмын, жаңағы мен ударға көп барады, қарсылас атака жасаған кезде ол да қосылып бірге атака жасай береді. Содан жаңағы Махмұтқа жаңағы тактикамызды қойдық, бірінші раундта шықты. Бірінші раундта шыққаннан кейін жаңағы аяқта жаңағы сәл-сәл істеп жатыр. Бірінші раунд келді, 3-2 деген шот естіді да Махмұт жаңағы 3-2 ұтып тұр. Махмұт жаңағы 3-2 болғаннан кейін екінші раунд асықпа дедік, асықпа жаңағы саспа дедік. Жаңағы екінші раунд шыққаннан кейін барып бұл 5-0 қылам деді ойын шотты. Бұл алға қарай ұмтылып кетті жаңағы 3-2 дегенге, бұл жаңағыдай қысылып қалды да, сонымен алға қарай ұмтылып кетті. Екінші раунд біз айтып жатырмыз, жоқ былай былай істе, былай істе, жоқ бұл наоборот істеймін деді. Жаңағы наоборот өзі көп ударға түсіп қалды сол екінші раундта. Екінші раунд қарасақ 5-0 деген қарсыласымызға кеп тұр. Оны жаңағы ағайларымыз айтып отыр, осындай болды шот, осындай болды деп. Жаңағы Махмұт оны естіді да Махмұтқа саспа деп жатырмын рингте. Үшінші раунд уже рингте айтып жатыр, Махмұт саспа, үшінші раунд аламыз қазір, уайымдама қазір, сен төбелеспе онымен, жүгірме, аяқта кетіп істе, болды ағай деді. Бірақ неге екенін білмеймін, шықты да алға қарай ұмтылды. Бірақ кейін бойдан кейін сұраймын ғой, неге сен олай істедің? Жаңағы біздің жұмысымыз, қойған тактикамыз мүлдем басқа еді, сен басқаша жұмыс жасап шықтың дейді ғой деп сұрадым ғой. Сонда Махмұттың айтқаны, жаңағы аяғым тырысып қалып кетейін десем кете алмаймын дейді. Бірінші раундта да мен аяғым тырысып қалды дейді. Бұл жерде жаңа мен өзім ойлап отырмын, алланың қалауы солай болып тұрған шығар, аяғым тырысып қалды, қолым тырысып қалды. Егер олға шейін, ол кездесуге шейін ондай болған емес та. И және де бұл жаңағы финалға шейін өте жаңағы мықты жағынан көрсетіп келді. Жаңағы халық шулап кетті, міне Ломаченкоға ұсайды, немесе машина міне деген сияқты мақтау сөз көп болды. Мақтау сөз көп болды, может көз тиді ма, сөз тиді ма деп өзім де бір ойладым. Сөйтіп жаңағы алланың қалауымен ұтылып қалдық солай. Енді
көп комментарийлер жазылып отыр. Жаңа неге бұл тактиканы дұрыс қоймады, неге итпеді, неге битпеді. Расында сырттан қарасам мен де солай айтқан болар едім. Неге бұған тактиканы дұрыс қоймады? Неге мынаған итпеді деген сияқты. Мен де айтқан болар. Майдандағы адам. А, оның біз бас аяғында жүрміз ғой. Бас аяғында жүрміз, бірақ Махмұттың мен өзі отыр, бірақ айтып жатырмыз. Айтып жатырмыз. И Махмұт айтады, мен кетейін десем аяғым істемейді, тырыспаған дейді. Мен артта кетсем оны одан алып қалатын, мен содан соң алға қарай ұмтылуыма тура келді дейді. Өткен мен аяғым жұмыс істеп тұрған жоқ ана жерде дейді. Енді бұл жаңағы болып жатқан жағдай ғой. А мынан онда сыртта көріп айтқандар енді бірақ комментария бізді шыңдайды ғой. Бұл айтқан кезде халықтың жаңағы несі қолдауы жаңағы несі бар, сыны бар. Бұл сын адамды шыңдайды деген рас екен. Айтады ғой, сын түзілмей мінсіз. Мына мысалға бұл мысал ретінде айтатын болсам, Серік Теміржан мысалы қанша адам сын қалды сол жігітті. Әлем чемпионатының финалисті. Мына өзін дәлелдетті, мықты екен. Бұл Қазақстанда 57-те барлық боксшыны ұтты. Енді әлемде мысалы барат Азияға барып ұтылып қалады. Тағы басқа жарысқа барып ұтылып қалады. Халық не істеді оны? Оны сын қалды. Жаңа неге алып барады бұл боксшыны? Бұдан басқа боксшымыз жоқ па деген секілді. Ол барды да әлем чемпионатының финалына шығып 2-ші орын алды. Әрине, бұл деген енді 20 жаста осындай дәрежеге жетіп отыр. Алла бұйырса бұдан алар асуы көп деп ойлаймыз. Бұны әшейін тәжірибе ретінде қарастырыңыздар. Біздің еліміз үшін бұл күміс алқаның өзі үлкен бір жетістік. Үлкен бір мақтаныш. Сол жерде қанша дегенмен сонша елдің арасында біздің туымыздың көкте желбіреп тұрғаны бұл әрине біз үшін үлкен жаңағыдай мәртебе деп айтар едім. Енді сіздің өзіңіздің сезіміңізге келейікші сол кездегі. Жалпы осынша 10 жылға уақыт 10 жыл уақыт болып қалыпты, даярлап келе жатқан. 10 жастан бері келе жатырмын, 20-да қазір. 10 жыл болыпты. Осынша уақыт даярлаған жаңағы спортшыңыздан, шәкіртіңізден сол кезде жаңағы бірінші әлем чемпионатында ең алғашқы енді бұл қатысып отырған жарысы ғой. Ең алғашқы шығып отыр, иә. Алғашқыдан бастап отырып жүрді сол кезде бір сізде бір сезім болған шығар. Спортшыдан бөлек мысалға сіздің өзіңізде бөлек толқыныс болуы мүмкін. Соны айтайын. Толқыныс болғанда, иә. Жарысқа дайындықтан бастайын қазір. Бұл жарыс алдында бұл бір ай бұрын Шоқыр Бөлтекұлы атында жарыс өтті Ақтау қаласында. Ақтау қаласында. Сонда сол жарыста Махмұт жаңа чемпион атанды. Чемпион атанған кезде финалда жаңа басын қабағын ұрып, мына қабағын жарып алды. Үлкен қылып жарып алды. Содан кейін сборға келді. Уже қабағын бәрін тіктіріп не қалдық, сборға келді. Зборда жүріп, жаңағы абайлап жүреді, жаңағы ол да қиын ғой, жаңағы мошындар алып қалса тағы да кетті, жыртылып кетеді. Соныменен үш күн қалғанда спарринг өтеді. Спарринг өткен кезде тағы да удар тиеді, удардан қабағын жерін кішкене жыр жібереді. Бұл жерін тағы қанайды. Ол да бір қиыншылық қой. Сонша қиыншылықтан өттік, жаңағы кішкене несін оны сүртіп врачтарға көрсетіп, врачтар оны қарап, енді жаңағы жарысқа бардық қой. Жарысқа барған кезімізде жаңағы басты мақсатымыз қабағын жарып алмаса екен деген. Мен Махмұтқа жаңа қатты сендім. Жаңа дайындығымызда өте жақсы, керемет болып, Махмұтқа қатты сендім, жаңа әлем чемпионы болады деп іште қатты үміттендім. Жаңа бірінші кездесу өттік, жаңа жарақатсыз, жаңа әлем чемпионы қола жүлдегер жаңа кореялық боксшы. Ол да оңай боксшы емес. Жаңа бойларын бәрін көрдік, жаңа YouTube-тан іздейміз, қараймыз, бойларын бәрін қарап тактика құрамыз. Махмұт жақсы, оны ұтамыз біз. Бізге ол шіли қарсылас болмайды. Сен былай істейсің, былай істейсің, былай істейсің. Келеміз, кешке екеуміз лапыда дайындаламыз жаңағы. Сол Кореяның несіне қарай тактика құрамыз. Сол тактикамызбен жеңіп өтіп кеттік ол кореялық боксшыдан. Өте қатты қуанышта болдым. Жаңағы ешқандай жарақатсыз жеңіске жетіп отырмыз. Екінші ой шотландиялық, ойбай главный судья шотландиялық, анау мынау бізге бермеуі мүмкін деген сияқты бізде де қорқыныштар болды. Жаңағы айтылып жатыр ғой, сол жерде үрей болды сәл кішкене. Жаңағы Махмұтқа келдім, Махмұт оның қол ұзын, жай ұрады, сен жылдамсың одан, сен одан мықтысың, сен өзің көрсету керексің. Махмұт өзін жақсы жағын көрсетті, жаңағыдай тура сол айтқандай жаңағы жылдамдығымен оны алып жеңіске жеттік. Өте қатты қуанышта болдық. Үшінші бой жаңа бразилиялық боксшымен кездестік. Ол жаңа тор болып төбелеседі екен. Жаңа былай айтқан кезде профидің боксы. Жаңа профессионалға шықса ол жақсы результат көрсетеді деп ойлаймын. Тек ударға жұмыс жасайды екен. Біз не істедік? Жаңағы оған тактика қолдық. Омен жаңа бармау керек. Мынау көп мынау боковой соққыларды көп соғады екен. Соң қолын қойып қаласың, атака, басын шығарып аласың, атака, шабуыл жасау керек деген сияқты тактикаларды құрдық.
100% орындап шықты мен. Ең қатты қуанғаным сол кезде болды. Жаңа 100% өте жақсы ойын көрсетті. Мен іште өзім Махмудқа риза болдым. Өте әдемі ойнады. Қайта-қайта құшақтаймын. Неде разделкаға барғанда да құшақтап қоямын. Бала деп жақсы ойнадым деп. Келесі қарсыласымыз сосын индиялық боксшы болды. Индус. Қарап отырмыз жаңа. Деу екен өзі де. Оңай қарсыласымыз екенін білдік. Оған да жаңағыдай дайындық жасадық, тактика құрдық. Әр бойға солай тактика жасап отырмыз ғой. Тактика жасадық жаңағыдай. Оны ұтқан кезде енді бір әлем чемпионы болғандай сезім болды. Басты жаңағы кедергіден өттік дегенде бір сезім. Басты кедергіден өттік. Бұл бізге проблема болып тұрған индис боксшы жаңағыдай шаршамайды 3 раунд бойы. Және де көп соққы жасайды жаңағыдай. Ыңғайсыз жаңағыдай оқпақ дейді ғой бізде қазақта. Сонда оқпақ соперниктер қарсыласты. Содан өткенге біз ойладық болды Махмуд әлем чемпионы. Сол уақытта уже бүткіл халық шулап жатқан уақыт еді. Міне Сабырхан Махмуд, Қазақский Ломаченко, машина деген сияқты жаңағыдай халық шулап жатқан кезде біз жаңа Жапонды қарасақ, ол қиналып келе жатыр жаңа. Әрінде бейт-бейт жаңағы сетсем ыңғайсыз боксшы екен. Бойы да кішкентай Махмудтан. Махмуд. Сол ыңғайсыздығымен өсіп келе жатқан адам екен. Иә, солай ғой, ол солай болған ғой. Иә, алланың қалауымен солай болып тұр ғой енді. Жаңағы оны уже біз индус ұтқан екен, уже болды біз өз іште Махмудтан сұрадым ғой кейін. Іште ағай чемпион болып қойып едім дейді. Әлем чемпионы іште болып қойдым деді. Мүмкін осы бір қатты бір сенімділікте мүмкін кедергі жасаған шығар, иә? Мүмкін әсері болған шығар? Ол да мүмкін деп ойлаймын. И жаңағыдай тіл көз. Мен өзім көп ойлаймын, біреулер айтады жаңағы Махмудты жаңағы жапондық может оқып қойған шығар, бірдеңе істеп қойған шығар. Мен оған өзім іштей сене бермеймін, ол да мүмкін, бірақ халық солай айтып жатыр. Халық, иә, енді бір екі адамдар солай айтып жатыр, бірақ мен өзім оған көп сене бермеймін. Бірақ мен тіл көзге сенемін, өйткені біздің шариғатымызда тіл көз деген бар. Тіл көз тиюі мүмкін. Жаңағы мен алдыңғы сөзін айтып кеткенде, аяғым істемей қалды, қолым тырысып қалды деген ол, оның бәрі тіл көзден болады деп ойлаймын. Өйткені жақсы дайындықта келген бала неге аяқ тырысады, неге қол тырысады деген сұрақ болып тұр ғой. Егер мен бұған сұрап жатырмын, сен түнде ұйықтай алмадың ба? Жоқ, ағай, жақсы ұйықтадым, бәрі ойдағыдай, бәрі тамаша деп. Бұл бәрі жақсы болса, онда мен мынау беріп тұрған осы олар аға сөзіңіз аузыңызда осы тұста сұрасам, мынау жаңағы қарсыласты алдын ала зерттейміз деп жатырсыздар. Бұл барлық боксшыда болатын жағдай ма қалай? Барлық боксшы. Зерттеу қаншалықты маңызды соны сұрайыншы? Зерттеу маңызды болғанда бір қарсыластар болуы мүмкін, жаңағы ыңғайсыз жаңағыдай өте мықты соққысы болуы мүмкін. Может, сіз білмейсіз, көрмейсіз, зерттемейсіз, оның қатты тұратын боковой соққысы бар шығар. Боковой деген жанамайлап дейді ма, қазақша қалай айтады. Қатты соққысы бар шығар. Оны сен көрмейсің, жаңағыдай алға қарай ұмтылып жатқан кезде сол соққа түсіп қалуы мүмкін. Немесе астыдан ұратын соққысы қатты тұратын шығар. Соны мысалы біз көруіміз керек қой. Қай соққысы қатты тұрады, қай соққысына бұл сенімдірек. Қандай әлсіздігі бар. Бұл может барлық соққысы күшті, бірақ бір раундқа шыдайтын шығар. Үшінші раунд шыдамайтын шығар. Өшіп қалатын шығар, шаршап қалатын шығар. Функционалдығы жоқ шығар деген сияқты ғой. Жаңағы мен бір раунд бит-бит Махмуд шыдайсың, екінші раунд бұл шаршайды, уже басасың сен. Деген сияқты тактика құрамыз ғой уже. А біреулер болады, мүлдем шаршамайды, бірақ көп жұмыс істемейді, артқа жүреді. Сен артқа жүрсең, онда жолын былай кес, былай кес. Оның бәрін сол бойдың алдында жаңағыдай құрып отырамыз да жаңағы. Бұл шаршап қалады қазір. Бірінші раундшы да ол шаршайды деген секілді да. Оның өзі бір үлкен көмек дейсіз. Тактика құрмай шықса керек, мысалы ол оңай болып тұрған соперник бізге қиын болып кетуі мүмкін, тактика құрмай шықса. Мынау енді болашаққа жоспарыңызбен бөліссеңіз, қандай жоспардасыз? Мынадан кейін, мынау тәжірибеден кейін үлкен бір алдыңызға мақсат пайда болған шығар. Тәжірибе болды, сабақ болды бұл үшін. Болашақта енді алда әр спортшының мақсаты олимпиада шыңын бағындыру ғой. Енді оған дейін қазірше алдымызда Азия ойындары тұр сентябрьде, қыркүйек айында. Соған дайындаламыз. Одан кейін 2023-те Ташкентте жаңағы тура осындай әлем чемпионаты өтеді тағы да. Соған дайындаламыз. Одан кейін олимпиада күтіп тұр. Алла қаласа осының бәрі орындалып жатса, егер құдай қаласа, одан кейін кәсіпқой боксқа ауысып жаңағыдай Головкин ағамыз сияқты боксшы болып Қазақстан сөйте көк туын желбіретемін деген мақсатым бар енді алла қаласа. Мақсатыңызға жетіңіз дейміз иншалла. Сіздің айтарыңыз бар ма болашаққа? Қандай үміт күтесіз дайындап отырған шәкіртіңізден бір үлкен үміт күтесіз? Болашақ мен Махмудтан күтетін олимпиада чемпионы ғой. Олимпиада бізде боксың шыңы олимпиада. Олимпиада чемпионы бұның қолынан келеді. Алла қаласа бәрі жақсы болып жатса,
Махмуд олимпиада чемпиону болот деп сенем. Осы сөзүмдү кичкене кырып койсоңуздар, олимпиада чемпиону болгондон кийин коёбуз. Олимпиада чемпиону болгондон кийин жаңы бир коюп коёсуздар да мына. Я, дал осылай бастаган жолго жетип. Я, жатып турушту осылай айткан эди. Тамаша. Мына орундалды деген секилди. Ниеттериңизге жетиңиздер дейбиз. Мына биздин көрөлмөнгө өзүңүздү сүйсүнө көргөн, сизди колдогон биздин казак элине айтатын бир ыстык ыхлас тилегиңиз болсо, сөз кезегиңиз. Олимпиада чемпионатында кичкене 2-чи орун алып, кичкене өкүнүч менен келдик. 2-чи орун алып болдум го деген жакты. Энди Астанага түштүк, жана Казакстан бүкүл казак эли жанкөйлөрүм күтүп алды. Энди күмүс алган жанагы колдоо менен алтын болгону болду. Арине? Я, сен сенин күмүсүң биз үчүн алтын дегендей көңүлүн кейимди көтөрүп, сол Казакстанга келгөсүн гана кичине көңүл кейим жакшы болду. Одон соң Чимкентке келдик, кеше аэропорттан күтүп алды. Ата-анам, туустарым, агайын, ауылдаштар баарлыгы күтүп алды. Жанагы кушактап маган сеним арткандарына мыйзам мен үчүн жанагыдай жарыста жүргөндө да маган жазат Махмуд алга давай тоогадамбыз деп жанкөр болгондарга үлкен рахметимди айтам. Алла кааласа бундан да эле жарыштар көп үмүттөрүңүздү актаймын. Алла кааласа ушулай бизге жанкөр болуп жүрө бериңиздер. Рахмет үлкен. Сиздин ол элге барып бокстасууга барып эмгектенгениңиздин өзү биз үчүн үлкен жетистик, үлкен мактаныч. Алдыңызга сәттілік тілейміз тек қана. Ал сіз айтарыңыз болса? Мен қазақ еліне үлкен рахметімізді айтамыз. Бүткіл қолдап отырған қазақ елі жаңағы артында сезінесің. Кәдімгідей жаңағы сол жерде де жаңағы ағаларымыз болды. Қолдап отырған Бақтай Артаев ағамыз болды. Жаңағы өте күшті қолдау болды. Жаңағы қазақ елінің қолдауын сезінесің ғана жерде. Бірақ жаңағы финалдағы жеңіліс өте қатты удар болды деп айтсам болады. Жаңағы ол ударды енді айтып жеткізе алмаймын. Жаңағы рингте жаңағы чем нокаут болып жатады ғой. Сондай бір соққы алғандай боласың өзің. Ол соққы бүткіл қазақ еліне болды деп түсінемін. Жаңағы бүткіл қазақтың баласы жаңа ұтылып жатқан кезде барлық қазақ еліне соққы болды деп ойлаймын. Сол былай айтқан кезде біздің ошибкамыз ғой енді ол жаңағыдай. Сол ошибкамызды Алла қаласа туралап қазақ елінің ән ұранын орындатып көк туымызды желбіртеміз деп сенемін. Алла жазса әлем чемпионы, олимпиада чемпионы боламыз деп сенемін. Алланың қалауымен бүткіл қазақ еліне жаңағы комментарий жазып жатқан жаңағы теріс пікір болсын жаңағы не оның бәрі күшейтеді екен жігіттердің барлығына рахмет. Шыңдайды екен, солай жігіттердің барлығына рахметімді айтқым келеді. Бүткіл қазақ еліне рахметімді айтқым келеді. Қолдап неғылып отқандарына. Иә, сіздерге де үлкен рахмет. Мынау сәттілік тілейміз, келгендеріңізге үлкен тағы да алғысымызды білдіреміз. Мынау олимпиада чемпионы деп отырсыз. Алла берсе сол биіктерден көре берейік. Мынау қазақ елімізді биіктен көрсететін мықты боксшы болуыңызға. Сіз осы Махмуд ағамен мақтанып жүре беріңіз дейміз әркез. Рахмет келгендеріңізге, қызықтарыңызбен бөліскендеріңізге.